Selam aleyküm dostlar. Bugün bize kezikte Raskakov var. Google Pixel 6. versiye. Şimdi ne verken aç koyup. Wow. Tek. Bu da jay gana 6-cı versiyası 6 Pro degen. Bundan ülkenirek versiyası var. Tabii şimdi telefonu da sandığım kara tuşunu aldım. Davet salstır kurik. O. Altın seviyesi. Pixel 6. No. Pixel 3 XL. Gün. Примерно bir değil bırak. Ekranı. 6-cı versiyada ülkenirik. Bu da mende çok kısa çok. Kamera boyunca bu da aslanlar kamerası, bunun şirak alakalı kamera var. 3-cı versiyada devam edelim. Şu kamerası новый, новый матрица, 20 мегапиксель. Комплектациясы бойынша сөйлесейік. Адаптер жоқ, тек қана осындай. Кабель, сосын переходник USB-ден Type-C-ге. Ондай. Инструкция. Бар. 6 Pro'дан 6-шы, сосын Pro версиясы бар. 6 Pro'дан айырмашылығы, камераларында айырмашылық жоқ, екеуі де новый сенсор қойылған. 20 мегапиксель. Просында да широко бөлінеді. Одан кейін бұл да 3-ші арнасы, 3-ші камерасы бар. Теле объектив. 3x па, 4x па немесе 5x зум сол арнасылығы. Басқа сенсорлардан да айырмашылығы жоқ. Екеуі де видеоны бірдей түсіреді. Фотоны да екеуі де бірдей түсіреді. Проның экраны габарит үлкендеу. Мына да 200 граммнан асат. Оны үлкендеу. Сосын айырмашылығы. Передний камерасында Pro версияда. Мында да 8 мегапиксель, ал ода 11 ма? 12 мегапиксель. Процессорында айырмашылық жоқ. Tensor. Google Tensor. Осындай қара версиясы. Қас-қос көрейік. Тактильное ощущение күшті. Сауын кезде 6 версиясы пластик сияқты. Ой, 3-ші версиясы. Ама да. Сәлі басқаша. Кнопкалары өзі сапалы. Качтың. И бұрынғыдай қазір мынандай разноцветный түрлі түсті кнопкалар қоймайды. Қазір бәрін оған бірдей қара. Қой салайық. Сосын тағы айырмашылығы айтпақшы бұл. Бұл да 5-ші версияға дейін ба артында. Отпечатка пальцы артында болса, 6-тан бастап. 5-тен немесе 6-тан бастап алдында. Үш
menimcha bu yerda Android 12. Жалпы болса, кыскача абыр абыр болгонда бул распаковка кыскача. Толугураак келесе видеолорда.